أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншалла, Алла Субханала Тағаланың қалауымен нәпсін тәрбиелеу тақырыбындағы дәрістерімізді әрі қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен өткен дәрісте Құран оқудан кейінгі ең абзал құлшылық болған Алла Тағаланы зікір ету мәселесін үйренген болатынбыз. Және осы зікірге байланысты болған, зікірге ұқсас болған тағы бір мәселе бар. Ол да болса дұға ету, Алладан қажетіңді сұрау мәселесі. Дұға мұсылман адамның өмірінде өте маңызды болған нәрселерден. Дұға бұл мұсылман адамның қаруы. Алла Субханала Тағала мұсылман адамға сондай күшті қару берді. Ол да болса басына бір жағдай түскен кезде қолын жайып Алладан сұрау. Негізінде бұл қарудың көптеген адамдар шынайы бағасын біле бермейді. Алла Субханала Тағала мазлум, зұлымдыққа ұшыраған адаммен өзінің арасында перденің болмайтындығын айтты. Қайсы бір пенде зұлымдыққа ұшырап, әділетсіздіктің құрбаны болып жатса, ол адам қолын жайып Алла Субханала Тағаладан сұрайтын болса, Алла Субханала Тағала оған сұрағанын береді. Және сондай ақ басқа уақыттарда да Алла Тағала адамның дұғасын қабыл болатын уақыттарды берді. Және өзінен сұрауды бұйырды. Яғни мұсылман адамның бірден бір сипаты ол әрдайым Алла Тағалаға жалынып, жалбарынып, Алла Тағаладан қажетін сұрайды. Алла Тағала Құран Кәрімде дұға жайында айтады: "Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб, уджибу даъвата да'i иза да'ан." Егер сенен пенделерім мен жайында сұраса, шынында мен жақынмын. Уджибу да'вата да'i иза да'ан. Дұға тілеуші, қажетін сұраушы егер дұға тілесе, мен оның дұғасын қабыл етемін деді. Алла Тағала бұл жерде өзінен дұға тілеушіге жақын екендігін айтты. Басқа бір аяттарда Алла Тағала: "Ва нахну ақрабу илайхи мин хаблил варид." Біз адамға күре тамырынан да жақынбыз деді. Адамға күре тамырынан да жақынбыз деді. Мұсылман адам сол Алла Тағаланың жақындығын, Алла Тағаланың дұғасын қабыл ететіндігін сезініп, әрдайым дұғада болуы қажет. Құранда Алла Субханала Тағала тағы басқа бір аятта: "Удау раббакум тадарруа ва хуфия." Жалынып, жалбарынып Алла Тағаладан дұға тілеңдер дейді. Жалынып, жалбарынып Алла Тағаладан қажеттеріңді сұраңдар, дұға тілеңдер деп Алла Тағала бұйырып жатыр. Басқа бір аятта Алла Субханала Тағала айтады: "Ва қала раббукум удауни астаджиб лакум." Раббыларың маған дұға жасаңдар, менен тілеңдер, мен тілектеріңді қабыл етемін деді. "Инналлазина ястакбируна ан ибадати саядхулуна джаханнама дахирин." Маған құлшылық жасауда тәкаппарлық танытатындарды Алла Тағала қор болған халде тозаққа кіргізетіндігін айтты. Инналлазина ястакбируна ан ибадати. Маған құлшылық жасауда тәкаппарлық танытатындар деді. Енді Алла Тағала осы аяттың бірінші басында: "Ва қала раббукум удауни астаджиб лакум." Маған дұға тілеңдер, мен қабыл етемін деді. Артынша маған құлшылық жасауда тәкаппарланатындар деді. Яғни Алла Тағала бұл жерде дұғаны құлшылыққа теңеп тұр. Дұға бұл құлшылық. Дұға құлшылық болып табылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам имам Ан-Нуъман ибн Башир радиаллаху анху риуаят еткен хадисте: "Инна дуаа хуал ибада." Дұға бұл құлшылық деді. Дұға бұл құлшылық. "Сумма қараа удауни астаджиб лакум." Кейін артынша маған дұға жасаңдар, тілеулеріңді тілеңдер, мен қабыл етемін деген
аятты оқыды. Хадисті имам Абу Дауд, имам Тирмизи, имам Насаилер риуаят еткен. Және басқа бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ад-дуау мухул ибада, дұға құлшылықтың өзегі деді. Дұға құлшылықтың өзегі. Хадисті имам Тирмизи рахимахуллах риуаят еткен. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұл хадистерде дұғаның құлшылық екендігін айтып жатыр. Және Алла тағала да маған дұға жасаңдар дегеннен кейін, кім маған құлшылық жасауда тәкаппарлық танытса деді. Яғни кім маған дұға жасауда, менен дұға тілеуде тәкаппарлық танытса деген мағынаны береді. Ондай болатын болса, дұға құлшылыққа тең болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тағы басқа бір хадисінде «Лейса шейун акрама аля Аллахи азза ва джалла мин ад-дуа». Имам Тирмизи, Ибн Мажалар келтірген хадисте Алла тағала үшін ең ардақты болған нәрсе дұға деді. Яғни пенденің ең жақсы жасайтын амалдарының бірі ол Алла тағалаға жалынып, жалбарынып, Алла тағаладан мұқтажын сұрау. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тағы бір хадисінде «Салуллаха та'аля мин фадли». Алла тағаладан жақсылықтарын сұраңдар. «Фаиннаху та'аля юхиббу ан юс'ал». Алла тағала пендесінің сұрағанын жақсы көреді деді. Пендесінің сұрағанын, Алла тағала сұралуды, пенделерінің оған қол жайып, дұға тілегендерін жақсы көреді деді. Хадисті имам Тирмизи рахмахуллах риуаят етеді. Яғни бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Алла тағаланың өзіне дұға жасаған пендесін жақсы көретіндігін айтып жатыр. Адамнан сұрасаң ашуланады, жақтырмайды. Алла тағала сұрамасаң ашуланады. Алла субханала тағаладан адам әрдайым өзінің қажетін сұрауы керек. Қажеті қаншалықты болмашы болса да Алла тағаладан арланбай, ұялмай сұрауы керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам аяқ киіміңнің бауында Алла тағаладан сұра деді. Аяқ киіміңнің бауында Алла тағаладан сұра деді. Алла субханала тағала сіздің дұғаңызды қабыл ететін болса, сізге үш жақсылықтың біреуі беріледі. Үш жақсылықтың біреуі беріледі. Яғни сіз Алла субханала тағаладан қажетіңізді сұрайтын болсаңыз, тура сол сұраған қажетіңіз берілмесе, ол дұғаңыздың қабыл болмағанның белгісі емес. Дұғаңыздың қабыл болған белгісі емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам имам Дейлами, имам Абу Нуайм Хилат Лаулия кітабында риуаят еткен хадисте «Иннал абда ла юхтиуху мин ад-дуаи ихда салас. Имма замбун югфару лах, ва имма хайрун юаджалу лах, ва имма хайрун юддахару лах». Пенде дұға тілеп, дұғасы қабыл болатын болса, оған үш нәрсенің бірі беріледі деді. Оның күнәсі кешіріледі, немесе Алла тағала бір жақсылығын береді, сұраған нәрсесін береді, немесе қияметке сол дұғаның қайтарымын жасырып қояды деді. Қияметке жасырып, қияметке қалдырып қояды. Яғни Алла субханала тағала сіздің дұғаңыздың қабыл болуымен күнәңізді кешіруі мүмкін. Сіз сұраған қажетіңіздің орнына. Қажетіңіз берілмей жатса, онда дұғам қабыл болмады деп ойламаңыз. Қабыл болмады деп ойламаңыз. Немесе Алла тағала сол дұғаңыздың қайтарымын қияметке сақтап қоюы мүмкін. Егер пенде қияметтегі қайтарымын көрсе, менің дұғаларымның барлығы осылай қияметке қалдырылғанда, қияметте дұғамның қайтарымын алғанымда еді деп армандайды. Және сондай-ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам имам Ахмад рахмахуллах риуаят еткен хадисте «Ма мин муслимин ядау би даъватин лейса фиха исмун ва ла қатиату рахим». Қайсы бір мұсылман күнәға белшесінен батпай жүріп, және ағайын туысқандармен қарым-қатынасын үзіп тастамастан, олармен жақсы қарым-қатынаста болған халде дұға тілейтін болса, Алла тағаладан қажетін сұрайтын болса,
илля а'тахуллаху биха ихда салас. Илля а'тахуллаху биха ихда салас. Алла тағала оған үш нәрсенің біреуін береді. Имма ан юаджжала лаху да'вату. Біріншісі, Алла тағала оған сол сұраған нәрсесін береді. Үй сұрайды ма, үйін береді. Машина сұрайды ма, машинасын береді. Тағы басқа жұмыс сұрайды ма, жұмысын береді. Яғни Алла субханаху тағала оған сұраған нәрсесін береді. Ва имма ан яддахираха лаху фил ахира. Ва имма ан яддахираха лаху фил ахира. Яғни қияметке, ақиретке сақтап қояды. Оның дұғасының қайтарымын қияметке сақтап қояды. Ва имма ан юсрафа анху минас-су'i мислуха. Немесе сол дұғаның көлемінде Алла тағала одан бір жамандықты кетіреді. Оны бір жамандықтан құтқарады. Яғни сізге бір жамандық болайын деп тұрған еді. Бір кесапат, бір жаман нәрсе сізге түсейін деп тұрған еді. Сіздің дұғаңыз көтерілді, сонымен әлгі нәрсені Алла тағала сізден ұзақтатты. Бұл да сіздің дұғаңыздың қабыл болуының бір нәтижесі, бір жемісі. Сол дұғаңыз болмағанда мүмкін сізге бір қиындық болар ма еді? Сол дұғаңыз болмағанда басыңызға бір ауыр сынақ келер ме еді? Сіз дұға тіледіңіз, дұғаңызды Алла субханаху тағала қабыл етті. Сол дұғаңызбен сізден әлгі жамандықты кетірді, әлгі жамандықты ұзақтатты. Сіз мына жақтан мен тілеп жатырмын, қабыл болмай жатыр деп ойлайсыз. Бірақ негізінде Алла тағала дұғаңызды қабыл етті де, сізден сол бір жамандықты кетірді, сізден ұзақтатты. Яғни дұғаның қабыл болуының, сол сұраған нәрсеңіздің берілуі жалғыз көрінісі емес. Басқа да оның көріністері бар. Ол иншалла қияметте алдыңыздан шығады, немесе сол дұғаның көлемінде Алла тағала сізден бір жамандықты ұзақтатады. Қалу изан нуксир. Сонда сахабалар, онда біз көптеп дұға жасай берейік, Алладан дұға тілейік деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, Аллаху аксар. Алла тағала одан да көп етіп сендерге бере береді деді. Одан да көп етіп сендерге бере береді деді. Ондай болатын болса, біз иншалла ешқашан дұғадан жалықпауымыз керек. Алла субханаху тағала бізге осындай керемет қару берумен қатар, дұға қаруын берумен қатар, сол дұғаларымыздың қабыл болу жолдарын үйретті. Қабыл болу жолдарын үйретті. Адам егер сол дұғаның қабыл болу себептерін орындайтын болса, оны ғұламаларымыз әдәбу дуа, дұғаның әдептері дейді. Сол әдептерге жақсылап амал ететін болса, иншаллах Алла субханаху тағала оның дұғасын міндетті түрде қабыл етеді. Ол қандай әдептер? Яғни адам Алла тағаладан тілейтін кезде сол әдептерге қатты көңіл бөлуі қажет. Имам Абу Хамид ал-Ғазали рахмахуллах дұғаның әдептерін өзінің Ихия улумиддин кітабында келтіріп, әдәбу дуаи ва хия ашара, дұғаның әдептері 10 түрлі дейді. 10 әдебі бар дейді. Ең бірінші әдебі әйетарассада ли дуаихи әл-ауқат әш-шарифа. Бірінші қасиетті уақыттарды пайдалану. Қасиетті мезгілді, қасиетті уақыттарды пайдалану. Алла субханаху тағала бізге сондай қасиетті уақыттар берді. Сол қасиетті уақыттарда жасалған дұғалар қабыл болады деді. Ондай болатын болса, біз дұға тілейтін кезде сол уақыттарды пайдалануымыз керек. Сол уақыттарды пайдаланып, Алла субханаху тағаладан қажетімізді сұрауымыз керек. Ол қандай уақыттар? Мысалы, кеше ғана қажыларымыз қажылықта болды. Қажылықтағы ең абзал, ең негізгі рукын, негізгі амал Арафатта тұру. Алла субханаху тағала сол Арафат күнін қасиетті етті, сол күні дұғаларды қабыл етемін деді. Ондай болатын болса, мұсылман адам әр жылы келетін Арафат күнін тиімді пайдаланып, Алла тағаладан қажетін сұрауы керек. Алла тағала әр жылы бізге Рамазан айын беріп қойды, қайталанып келіп тұратын. Рамазан айында Алла субханаху тағала дұғаларды қабыл етеді. Және аптаның ішінде бізге жұма күнін берді. Сол жұма күнінде арнайы бір уақыт бар. Сол уақытта сіз дұғаны жасайтын болсаңыз, Алла субханаху тағаладан қажетіңізді тілейтін болсаңыз, Алла субханаху тағала қажетіңізді береді. Және әр күннің ішінде Алла тағала бізге сондай қасиетті уақыттарды беріп қойды.
таң сәрілері, таңғы уақытта тіленген, жасалған дұға қабыл болады. Түннің 3-ші бөлігі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадис шарифінде түннің 3-ші бөлігінде Алла тағала періштені жіберіп, әлгі періште кім Алладан қажетін сұрайды, Алла тағала оған қажетін береді. Кім тәубе еткісі келіп жатыр, Алла оның тәубесін қабыл етеді. Кім Алладан күнәләрінің кешірілуін сұрап жатыр, Алла тағала оның күнәләрін кешіреді деп айтады деді. Хадисте имам Ибн Маджа рахмахуллах риуаят еткен. Құранда Алла субханала тағала мұсылмандар жайында «Уабил асхарихум ястағфирун» Алланың тақуа құлдар жайында олар таң сәрілерінде Алла тағаладан жарылқау тілейді, Алла тағаладан күнәләрінің кешірілуін сұрайды деді. Құранда Алла субханала тағала Яқуб алейхиссаламның мына бір сөзін келтіреді. Яқуб алейхиссаламның балалары өздерінің істеген істерінің қате екендігін, күнә істегендіктерін мойындап, әкелеріне келіп, «Я абана астағфир лана зунубана инна күнна хатиин». Ва әкешім, біз үшін Алла тағаладан жарылқау тіле, Алла тағала біздің күнәмізді кешірсін, біз қателестік деді. Бұл Яқуб алейхиссалам, Юсуф алейхиссаламмен, бауырларымен барлығы Мысырда бас қосқаннан кейін, барлығы сол жерде жиналғаннан кейін болды. Сонда Яқуб алейхиссалам «Сауфа астағфиру лакум рабби». Мен сендер үшін Алла тағаладан жарылқау тілеймін деді. Бұл жерде тілеймін деген кезде де, сол жерде қолын жайып Алла тағаладан тілеген жоқ, сауфа деген Құранда сөз келді. Сауфа яғни болашақта соны істеймін деді. Орысша бұны буду деген, яғни орысша мысалы буду делать деді. Болашақта мен дұға жасаймын деді. Осы аяттың тафсирінде имам Ибн Касир, имам Табарилар айтады, Яқуб алейхиссалам таң сәрісінде таңғы уақытта тұрып Алла тағаладан балалары үшін, ұлдары үшін жарылқау тіледі. Алла тағаладан олардың күнәләрінің кешірілуін сұрады. Және олар арқасында тұрып әмин, әмин деп сол дұғаға қосылып тұрды. Алла субханала тағала «Инни қад ғафарту лахум ва жаалтухум анбия». Мен олардың күнәләрін кешірдім, мен олардың қателіктерін кешірдім, және оларды пайғамбарлар еттім деп уахи етті деген осындай риуаятты келтіреді. Екінші бір риуаятта, Али радиаллаху анхуден келген риуаятта, Яқуб алейхиссалам сол жасаған дұғасын жұманың кешіне қалдырды деп келеді. Жұманың кешіне. Яғни бейсенбіден жұмаға өтетін түнге кешіктірді, сол уақытта жасады деген риуаят келеді. Лайлатул жума, жұманың түні де қасиетті түндерден болып табылады. Яғни Яқуб алейхиссалам бұл жерде жалпы Алла тағаланың сондай қасиетті, берекелі еткен дұғаның қабыл болатын уақытын пайдаланып, сол уақытта Алла субханала тағаладан балалары үшін дұға тіледі. Бұл дұға жасаудың бірінші әдебі болып табылады. Бірінші әдебі күнде қайталанып тұратын қасиетті уақыттарды пайдалану. Екінші дұға жасаудың әдебі игтинамул ахвали шарифа. Сондай қасиетті сәттерді пайдалану. Қасиетті сәттерді пайдалану. Яғни уақыт, біріншісі ол уақыт, күнделікті уақытқа байланысты. Айға, күнге, түнге, жылға байланысты. Ал екіншісі бұл сәттер. Яғни мынандай бір сәт болып қалады, мынандай бір жағдай болып қалады. Сондай кездерде Алла субханала тағала дұғаларды қабыл етемін деді. Сондай жағдайларды, сондай сәттерді тиімді пайдаланып, мұсылман адам сондай уақыттарда да Алла субханала тағаладан дұға тілеуі қажет. Абу Хурайра радиаллаху анху, имам Табарани риуаят еткен хадисте, және имам Абу Нуайм Айша радиаллаху анхадан риуаят етеді, «Инна абуаба самаи туфаттаху инда захфи суфуфи фи сабилиллах, ва инда нузулил гайс, ва инда иқамати салаватил мактуба, фагтаниму дуаа фиха». Мұсылмандардың әскері Алла жолында шайқасқа шыққан кезде, және жаңбыр жауған кезде, сондай-ақ парыз намаздары оқылайын деп жатқан кезде
аспан есіктері ашылады. Сол уақыттарды пайдаланып, ғанимет біліп, дұға жасап қалыңдар деп жатыр. Жаңбыр жауған кез бұл да бір қасиетті уақыт болып табылады. Жаңбыр жауған кезде дұға тілесеңіз, иншалла дұғаңыз қабыл болады. Сол сияқты намазды күтіп отырған кезде сүннетін оқып қойдыңыз. Сол кезде бос отырмастан Алла субханала тағаладан дұғаңызды тілеп отыратын болсаңыз, сол уақыттарда да аспан есіктері ашылады. Имам Мужахид рахмахулла айтады: «Инна салата жуилат фи хайри саат, фа-алейкум ад-дуа, фа-алейкум бид-дуаи хальфа салават». Намаз сонда ең берекелі, ең хайырлы уақыттарда етілді. Ондай болатын болса, намаздардан кейін дұға жасаңдар дейді. Намаз оқып болғаннан кейін тұрып кетіп қалмастан асығысып, отырып, тәспіңізді тартып, дұға жасап тұратын болсаңыз, иншаллах, бұл да сондай хайырлы уақыттарда жасалған, хайырлы сәттерде жасалған дұғалардың қатарында болады. Бұны имам Насаи рахмахуллах риуаят етеді. Және Анас ибн Малик радиаллаху анхудан де келеді: «Иза уқимати ссала футихат абуабу ссамаи вастуджибат дуа». Намаз, парыз намаз оқылайын деп жатқан кезде аспан есіктері ашылады және дұға қабыл болады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам имам Насаи рахмахуллах риуаят еткен хадисте: «Ад-дуау байнал азани вал иқамати ла юрад». Азан мен иқаматтың арасында жасалған дұға қайтарылмайды деді. Азан мен иқаматтың арасында жасалған дұға кері қайтарылмайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сондай-ақ: «Ас-саиму ла турадду даъвату». Имам Ахмад келтірген хадисте ораза тұтқан адамның дұғасы кері қайтарылмайды деді. Ораза тұтқан адамның дұғасы кері қайтарылмайды. Яғни қарап отыратын болсақ, бұл әлгі жыл мезгіліндегі уақыттар емес, күнделікті қайталанып тұратын. Бұл сондай сәттер. Мысалы, намаз оқылып жатқан кез, намаз оқылайын деп жатқан кезде ораза тұтқан болсаңыз, ол бір сондай сәт. Жаңбыр жауып жатса, ол да бір сондай қасиетті сәттерден болып табылады. Осындай уақыттарда адам Алла тағаладан қажетін тілеуі керек. Қарап отыратын болсақ, барлығы да сондай бір ерекше уақыттарда. Яғни мысалы таң сәрілері, алдыңғы уақыт мәселесіне қатысты таң сәрілері, сондай адамдардың барлығының пікірлері таза, ойы таза, әлі еш нәрсемен алаңдамаған уақыт. Арафа күнін, жұма күндерді қарайтын болсақ, ол да бір сондай, адамдардың барлығы жаппай бір уақытта Алла тағаладан қажетін сұрап жатқан уақыт. Барлығы бірден бір уақытта Алла тағаладан сұрап жатқан кез. Арафа күні де тура сондай. Тағы да басқа да сондай Алла тағала бізге білдірмеген ол уақыттардың сырлары бар. Сондай-ақ адамның дұғасын қабыл болатын уақыттардың, сәттердің бірі бұл сәждеде тұрған кезіңізде жасалған дұға. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: «Ақрабу ма якунул абду мин раббихи азза ва джалла ва хуа саджид фа аксиру минад дуа». Пенденің Алла тағалаға ең жақын болатын уақыты сәжде жасаған кезінде. Ондай болса, фа аксиру минад дуа, көптеп дұға жасаңдар деді. Хадисте имам Муслим рахмахуллах риуаят етеді. Яғни адамның Алла тағалаға ең жақын болатын уақыты бұл сәждеде тұрған уақытында. Құранда Алла субханала тағала «Васджуды вақтариб» деді. «Васджуды вақтариб». Дұға сәжде жаса да жақында деді. Сәжде жаса да жақында деді. Яғни адамның Алла субханала тағалаға жақын болатын уақыты бұл сәждедегі кезінде адам жақын болады. Бұл да Алла субханала тағаланың мекеннен, заманнан пәк екендігін білдіреді. Адам жоғарыға ұшу арқылы, әлгі бірінші қабаттан екінші қабатқа көтерілу арқылы емес, керісінше төмен түсіп басын сәждеге қою арқылы Алла тағалаға жақын болады. Адамның ең жақын болатын уақыты ол сәждедегі кезінде. Ибн Аббас радиаллаху анхума пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан риуаят етеді: «Қала Расулуллахи саллаллаху алейхи уассалам», пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деді: «Инни нухиту ан ақра ал-Құр'ана ракиан ау саджида». Мен рукуда немесе сәждеде, рукуғта тұрған кезде немесе сәждеде тұрған кезде Құран оқуға Алла тағала тыйым салды. «Фа амма руку' фа аззиму фихи рабба табарака ва та'ала».
рукуда болсаңдар, Алла тағаланы ұлықтаңдар деді. Субхана раббиял азим, азиму, Алланы ұлықтаңдар деді. Субхана раббиял азим деген кезде біз Алла тағаланы ұлықтаймыз. Ва амма суджуд фажтахиду фихи биддуа. Ал сәждеде болған кезде Алла тағаладан дұға тілеңдер деді. Хадисті имам Муслим рахмахуллах және имам Насаилер риуаят етеді. Яғни адам сәждеде тұрған кезде Алла субханала тағаладан өзінің қажетін сұрауы керек. Қажетін сұрауы керек. Ол сіздің Алла субханала тағалаға ең жақын болатын уақытыңыз. Алла субханала тағала сізге сондай мүмкіндік беріп қойды. Бір қажетіңіз болса, тұрып, 2 ракат намаз оқып, сәждеге барған кезде сіз Аллаға сондай жақын боласыз. Сол уақытта иншалла Алла субханала тағаладан қажетіңізді сұрайтын болсаңыз, Алла тағала сұрағаныңызды береді. Дұғаның 3-ші әдебі, дұға жасаған кезде 2 қолды көтеріп, қолыңызды жайып, қыблаға қарап дұға жасау керек. Бұл дұғаның келесі әдебі болып табылады. Жабир ибн Абдиллах радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жайында айтады: «Анна Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалам ата al-mawqif bi'Arafata wastaqbala al-qibla wa lam yazal yad'u hatta gharabat ash-shams». Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Арафат күні Арафаға келген кезде қыблаға жүзін бұрып тұрып, күн батқанша дұға жасады дейді. Бұл жерде біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жүзін қыблаға бұрып тұрып дұға жасағандығын көріп тұрмыз. Яғни мүмкіндігінше дұға жасайтын болсаңыз, жүзіңізді қыблаға бұрып жасауға тырысыңыз. Хадисте имам Муслим рахмахуллах риуаят етеді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан Салман радиаллаху анху риуаят етіп айтады: «Инна раббакум хаййюн карим ястахи мин абдихи иза рафа ядайхи илайхи ан яруддахума сифра». Имам Абу Дауд, имам Тирмизи, имам Ибн Мажалар жеткізген хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: сендердің раббыларың жомарт және хайи, яғни хайи дегенді қалай аударсақ болады, жалпы Алла субханала тағала ұялшаң, яғни ұялады дейді. Егер пендесі қолын көтеріп, қолын жайып Алла тағаладан сұрайтын болса, Алла тағала оның қолын бос қайтарудан ұялады дейді. Яғни бұл дұға жасаған кезде қолды көтеріп дұға жасаудың, осы дұға жасаудың әдеттеріне кіретіндігін көрсетеді. Алдыңғы хадисте қыблаға бұрылып дұға жасады десе, мына жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам пенде қолын көтеріп Алла тағаладан сұрайтын болса, Алла тағала оның қолын бос қайтарудан ұялатындығын айтты. Жалпы қол көтеру бұл сіздің жүрегіңіздегі ықыласыңызды, жүрегіңіздегі кішіпейілділігіңізді, жүрегіңіздегі Алла тағалаға деген мұқтаждығыңызды көрсетеді. Мысалы, кішкентай нәресте, кішкентай әлі ақылы кіре қоймаған бала, оның жүрегінде бір арам ешқандай пиғыл болмайды, оның жүрегінде ешқандай тәкаппарлық болмайды, ол бір нәрседен арланбайды. Сізден келіп қажетін сұрайтын болса, қолын созады. Қолын созып сізден сұрайды. Ал адам өскен сайын ақылы кіргеннен кейін ары қарай ода тағы тәкаппарлық пайда болады. Сіз біреуге барып қолыңызды созуға арланасыз, ұяласыз. Яғни өзіңізді бір қорланған адам сияқты сезінесіз. Адамға оңай емес барып біреуге өзінің мұқтаждығын білдіріп, қолын созып маған берші деу. Қол созу негізі адамның нәпсісіне ауыр тиеді. Ал енді сіз Алла тағалаға қолыңызды созып, қолыңызды көтеріп сұрап жатқан кезде, бұл сіздің Алла тағалаға деген шынайы мұқтаждығыңызды көрсетуіңіз болып табылады. Сол үшін де адам дұға жасаған кезде міндетті түрде қолын көтеріп дұға жасауы қажет. Міндетті түрде дегенде, яғни жалпы әдеп тұрғысынан айтылып жатыр. Абу Дарда радиаллаху анху айтады: «Ирфау хадихил айди қабла ан туғалла бил ағлал». Қолдарыңды ертең кісен салынып, ертең байланып, көтере алуға мүмкіндіктерің болмай қалатын уақыт келмей тұрып, дұғада көтеріп пайдаланып қалыңдар деп тұр. Яғни сондай бір уақыт келеді, ол уақыттарда сізге дұға тілеуге де, сізге садақа беруге де, сәжде жасауға да ешқандай мүмкіндік берілмейді. Мысалы, Алла субханала тағала қазір сізге сол мүмкіндіктердің бәрін беріп қойды.
қолыңызды қанша көтеріп алақаныңызды жайып Алла тағаладан тілеймін десеңіз, Алла субханала тағала сізге сол мүмкіндікті беріп қойды. Садақа беремін десеңіз, Алла субханала тағала сізге сол мүмкіндікті беріп қойды. Қанша сәждеде жатамын десеңіз, Алла тағала сізге сол мүмкіндікті беріп қойды. Бірақ ертең сондай уақыттар келеді. Абу Дарда радиаллаху анху айтады: "Ирфау хадихил айди қабла ан туғалла бил ағлал." Қолдарға кісен салынбай тұрып, қолдарыңыз байланып қалмай тұрып, қолыңызды дұғада пайдаланып қалыңыз деп жатыр. Сәждеге қатысты Алла субханала тағала айтады: "Яума юдауна иля суджуди фала ястатиун." Олар сол күні қане сәжде етіңдер деген кезде олар сәжде ете алмайды дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде, өзінің хадис шарифінде, қиямет күні бұл дүниеде сәжде жасамаған адамдарға қане сәжде жасаңдар делінген кезде олар сәжде жасай алмайды. Олардың арқалары тақтай сияқты қатып қалады деді. Адамның қазіргі уақытта сәжде жасауға мүмкіндігі болып тұрған кезінде сәжде жасау керек. Алла тағала жалпы адамның денесін сондай намазға бейім етіп жаратты. Басқа ешқандай жануардың денесі намаз оқуға, намаздағы әрекеттерге бейім емес. Қараңызшы, рукуда тұру. Мысалы, жылқыға, сиырға, оларды үйретіп циркте рукуға тұрғызбақшы болсаңыз, қандай қиын оларға ол нәрсе. Сәждеде жату. Алла субханала тағала бізге сондай мүмкіндіктер беріп қойды. Сәждеге қатысты, садақаға қатысты Алла субханала тағала айтады: "Қиямет күні адамдар бізді бұл дүниеге қайтаршы, біз не дейді? Саған құлшылықтар жасаймыз және фассаддақ ва аку минас салихин." Көптеп садақа берейін, мен ізгілерден болайын деп Алла тағала айтады деді. Яғни қиямет күні сондай бір уақыттар келген кезде сіз садақа берсем деп тілейсіз. Алла тағала сізге ол мүмкіндікті бермейді. Бұл дүниеде сәжде жасағанымда еді дейсіз. Алла субханала тағала ол уақытта сізге сәжде жасауға мүмкіндік бермейді. Және ол уақытта қолыңызды көтеріп Алла тағаланы тілемекші болсаңыз, сізге ол мүмкіндік берілмейді. Ондай болатын болса, соның барлығын осы дүниеде Алла тағала бізге осы мүмкіндікті беріп қойған кезде пайдалануымыз керек. Және одан кейін қолыңызды жайып Алла тағаладан қажетіңізді сұрадыңыз ба? Қажетіңізді сұрап болғаннан кейін сол алақаныңызбен жүзіңізді сипамастан қолыңызды түсірмеңіз. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дұға жасағаннан кейін сол дұға жасаған алақандарымен жүзін сипамастан қолын түсірмейтін еді. Бұл жайында Умар радиаллаху анху айтады: "Кана Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам иза мадда ядайхи фи дуа лам яруддахума хатта ямсаха бихима ваджха." Хадисте имам Тирмизи рахмахуллах риуаят еткен. Алла елшісі екі қолын жайып дұға тілейтін болса, одан кейін жүзін сипамастан қолдарын түсірмес еді дейді. Жүзін сипамастан қолдарын түсірмес еді. Хадисте имам Тирмизи рахмахуллах риуаят етеді. Және бұл хадистің деңгейі жайында имам ибн Хаджар ал-Асқалани Булуғул Марам кітабында хадисун хасан, хадис хасан, хасан хадис амал етуге жарамды дейді. Бұл жайында имам Санаани Субулус Салам кітабында да тура сондай айтады. Имам Тирмизидің осы хадис жинағына шарх жасаған имам Мубарак Фури да тура солай айтады. Тағы да басқа да көптеген ғұламалар бұл хадистердің амал етуге жарамды хадис екенін айтып кеткен. Ал қазіргі таңда пәленше түгеншелер шығып, бұл бидғат деген бос сөзді айтып жатыр. Ибн Аббас радиаллаху анху айтады: "Кана Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам иза даа дамма каффейхи ва жа'ала бутунахума мимма яли вajha." Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дұға жасайтын болса, дамма каффейхи, яғни екі алақанын бір-біріне қосатын еді. Ва жа'ала бутунахума мимма яли вajha. Және алақанның ішкі жағын, яғни жүзінің деңгейінде ұстап, осылай Алла тағаладан тілейтін еді дейді. Және имам Хаким Мустадрак кітабында Ибн Аббас радиаллаху анхумадан тағы да риуаят етеді: "Иза саалтумуллаха фасалуху би бутуни акуффикум." Алла тағаладан сұрайтын болсаңдар, алақандарыңның ішімен сұраңдар. "Ва ла тасалуху би зухуриха." Оның сыртымен сұрамаңдар деді. "Вамсаху биха вужухакум." Және онымен жүздеріңді сүртіңдер деді. Жүздеріңді сүртіңдер. Яғни қолды көтеріп дұғада, алақанды жайып дұға тілеу, қыблаға қарап тұрып дұға тілеу, одан кейін жүзді сипау, мұның барлығы дұғаның әдептерінен болып табылады. Және дұға жасаған кезде адам көзін аспанға көтеріп
дұға жасамауы керек. Намазда да, дұғада да тура осы нәрседен адам сақ болуы керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: "Ла янтахиянна aqwamun an raf'i absarihim ila as-sama'i 'inda ad-du'a'i aw la tuhtatafanna absaruhum." Имам Муслим рахмахуллах дұға мәселесіне қатысты осы хадисті риуаят етеді. Адамдар көздерін дұға тілеген кезде аспанға көтеруін тоқтатсын, немесе олардың көздері қайтпай қалады деді. Немесе олардың көздері қайтпай қалады. Яғни дұға тілеген кезде адам қыблаға қарап отырып тілеу керек. Дұға тілеген кезде аспанға көзді көтеріп, аспанға қарап дұға тілемеу керек. Және сондай-ақ бізде көптеген адамдар, енді бұл нәрсе альхамдулилля біраз жерлерде қалып бара жатыр, бірақ кейбір жерлерге барсаңыз оны көріп жатасыз. Жаназада тұрған кезде Аллаху акбар деген сайын адамдарды көресіз, бағанағы бастарын көтеріп түсіреді, аспанға қарай көтеріп түсіріп жатады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мына хадисінде ондай әрекеттерге тыйым салып жатыр. Яғни бұл дұғаның тағы бір әдебі болып табылады. Дұғаның тағы да басқа да әдептері бар. Ол әдептерді иншаллах Алла насіп етсе келесі дәрісімізде үйренеміз. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.